Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. 175 жылдық мерейтойға тарту Семейде ұлы ақын Абай ұлдары мен ескерткіш ашылды. Мемлекет басшысы арнайы барып қатысты. Елбасы қорынан бөлінген қаржы біздің де өңірге жетті. Талдықорғанда 4728 адам бір реттік 50 мың теңге көмек алды. Білекті бірді, білімді мыңды жығат. Талдықорғанда IQ Дода зияткерлік ойындарының жартылай финалы өтіп жатыр. Абайдың 175 жылдық мерейтойы аясында еліміздегі ақын ескерткіштерінің қатары өзгеше мүсінмен толықты. Осы жылы ұлы ақын Абай ұлдары мен ескерткіш ашылды. Салтанатты ашылу сәтіне мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев қатысты. Бұл жолы ақын жалғыз емес, қосылы Ақылбай мен Тұрағұл мен тұрған сәті тасқаға шалған. Президент ұлы хакімнің туған жеріне жұмыс сапарымен барып, отандастарды Абайдың 175 жылдық мерейтойымен құттықтады. Хакімді бір тұтас ұлт болып ұлықтау біздің перзенттік парызымыз екенін атап өтті. Ардақты ағайын, хакім Абайды бір тұтас ұлт болып ұлықтау біздің перзенттік парызымыз. Ұлы ақынның рухына тағзым ету үшін мен осы қасиетті топыраққа арнайы келіп отырым. Қала тұрғындарын және бүкіл елімізді Абай мен оның ұрпақтарына арналған жаңа ескерткіштің ашылуымен шын жүректен құттықтаймын. Бұл ескерткіш бұрынғыдан өзгерек. Семейде ашылған еңселі ескерткіш жас ұрпаққа тағылымды ой салуы тиіс, дейді президент. Әке мен бала сыйластығы қазақ танымындағы қанға сіңген қасиет. Абай ғана емес, оның ұлдары Ақылбай мен Тұрағұл да елге үлгі болған тұлғалар. Құнанбай әулетіндегі тектілік ұрпақ сабақтастығының жалғасы. Бұл бір туар ғұлама ойшылымызға деген зор құрметтің белгісі. Ұлы Абай біздің еліміздің мақтанышы ғана емес, әлемдік дегедегі кемеңгер. Ол қазақтың жан дүниесінің тұңғиығына бойлаған дара тұлға. Оның өлеңдері мен қара сөздері ұлттық болмысымыздың айнасы. Абай жаңа әдебиетіміздің негізін қалаған ақын ретінде ел тарихында айрықша із қалдырды. Оның еңбектері бір ғасырдан астам уақыт өтсе де өзектілігін жоғалтқан емес. Абай аманатына адал болуымыз керек. Жауапты мемлекет, жауапты қоғам, жауапты адам жүйесінің берік орнығы осыған байланысты. Ол үшін бүгінгі бүгін Абай мұрасынан нәр алып рухани кемелденуі қажет. Президент салтанатты түрде ашқан ескерткіш ойшылдың 175 жылдығына орай қайта жөндеуден өткен мұражай аумағында. Бұл 1940 жылы еліміздегі бірінші болып ашылған әдеби мемориалды мұражай. Мемлекет басшысы жаңартылған ғимаратты аралап көрді. Осы атаулы жылдың аясында Семей жерінде ақынның атын ұлықтайтын бұдан да өзге бастамалар жүзеге асты. Әуежайға Абайдың есімі беріліп, шетелдегі елшіліктер жанынан Абай орталықтары құрылды. Семей қаласына тарихи орталық статусы беріліп, енді жоғарғы оқу орындарында Абайтану курсы оқытылады. Оны Қасым-Жомарт Тоқаев абайтанушылармен кездесу барысында айтты. Азиза Ғазезқызы, президент Телерадио кешенінің көмегімен, Семей. Талдықорғанда 4728 адам бір реттік 50 мың теңге көмек алды. Осыдан 3 күн бұрын елбасы қорынан жалпы сомасы 5 миллиард теңгелік атаулы төлем бөлінген болатын. Ол бойынша қаржылай қолдау отбасыларға 7 санат бойынша беріліп жатыр. Олар әлеуметтік аз қамтылған, көп балалы, мүмкіндігі шектеулі азаматтар мен тыл еңбеккерлері. Жалпы еліміз бойынша 100 мыңнан аса азамат бір жолғы материалдық жәрдеммен қамтылды. Бірі талдықорғандық Айсұлу Серікболқызы, 23 жастағы жалғыз бастана, бүгінде егіз баласын жалғыз өсіріп келеді. Жалдамалы пәтерде күнелтіп жүрген оған бір реттік көмек айтарлықтай жәрдем болыпты.
выразить большую благодарность. Нұротан партиясының өкілдеріне алғыс айтқым келеді. Өзім жалғыз басты ана болғандықтан азғантай болсын, көмектің мен үшін маңызы зор. Кішкентай егіз қыздарым бар. Солардың күнделікті тамақтары, киімдеріне біршама қаражат кететін. Оның үстіне пәтер жалдап тұрып жатырмыз. Айына тек атаулы әлеуметтік көмекпен отырмыз. 60 мың теңге төленеді. Бүгінгі таңда енді мінекей содан бері 5-ші толқын 5-ші рет беріліп отыр. Алдағы уақытта енді оның берілетін берілмейтінін бұл фондқа біздің демеушілердің сол қаражатты аударуына байланысты болады. Ауыл аймақта әлеуметтік нысандар тегіс жаңарып жатыр. Жұмыспен қамтудың жол картасы, ауыл ел бесігі, өңірлерді дамыту бағдарламаларының нәтижесі. Кербұлақ ауданында, мәселен, бас аяғы 106 нысанда құрылыс жүріп жатыр. Оған 2 миллиард теңгеден аса қаржы бөлінген. 78 аяқталып, ел игілігіне өтті. Өңірлерінде жұмыс қызу, мердігерлер қар түспей аяқтауға ынталы. Аудандағы осы және өзге де игі істерді бақ өкілдері үшін ұйымдастырылған көшпелі брифингте таныстырылды. Мына бір дөңгелектің ішінде памятникті біз өзіміз саламыз. Мына ел жинап салады, ол бюджеттің ақшасын жібермейді. Шоқан Уәлиханов болады. И спортивный блогы бар. Сарыөзекте жаңа саябақ ашылады. Тұрғындардың демалып серуендейтін орны ақпан айында қолданысқа беріледі. Онда Шоқан Уәлихановтың ескерткіші орнатылады. Жобада сонымен қатар этноауыл, амфитеатр мен мұз айдыны да бар. Нысанның маңы қоршалып, аумағы абаттандырылады. Ал аудан орталығындағы Әбікен Сарыбаев атындағы мәдениет үйінде күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Ескі ғимарат толық қайта қалпына келтірілуде. Қазір жұмыстың 70% аяқталды. Аудан әкімі қараша айында қолданысқа берілетінін айтады. Ауылым ел бесігі жобасы бағдарламасы аясында ауданымызда 9 жоба атқарылып жатыр. Оның бүгін күнгі 8-і жұмысын бастады, 4-і жұмысын аяқтады. 2 миллиард 300 миллион теңге көлемінде. Кербұлақ ауданында осы 2020 жылдың 8 айы бойынша барлық экономикалық көрсеткіштер толығымен орындалды. Жуырда еліміздегі ең ірі цемент зауыты іске қосылады. Қазақстан-Сингапур бірлескен жобасы осы күреңбелі өңірінде. Қазір зауыт құрылысы аяқталды. Тек қосалқы ғимараттары салынып жатыр. Кәсіпорын жылына 1 миллион 200 мың тонна цемент өндіруге қуатты. Сингапур мен Қазақстанның екі мемлекеттің үлесі бар. Совместный проект. 1 миллион 200 тонна жылына шығарады цемент. Өзі мынаның құрылыс жұмыстарының қаржысы 47 миллиард 200 миллион. Қазіргі уақытта шамалы цемент шығарып отыр. Опытный образец. Енді осы биыл жылдың аяғына дейін осы зауыт ашылады. Айта кетейік, жобаны жүзеге асыру барысында әлемдік стандартқа сай келетін алдыңғы қатарлы технологиялар мен құрылғылар орнатылды. Сонымен қатар зиянды заттардың ауаға таралуына жол бермейтін сапалы сүзгілер қойылған. Сондықтан зауыттың экологияға еш зияны жоқ, дейді жауаптылар. Елдана Серікбайқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Бүгін балалар әдебиетінің жазушысы Бердібек Соқпақбаевтың туған күні. Қазақ оқырмандарына менің атым Қожа, чемпион, балалық шаққа саяхат, өлгендер қайтып келмей шығармалармен танымал жазушы тірі болғанда 96 жасқа толар еді. Көрнекті қаламгер 1924 жылы 15 қазанда Алматы облысы Райымбек ауданында дүниеге келген. Небәрі 8 жаста анасынан айырылып, жастайынан жетімдік көреді. Жастық шағы қиындықпен өткен. Бердібек Ыдырысұлы Абай атындағы Қазақ педагогикалық институтын, кейіннен Мәскеуде жоғары әдеби курсты бітірген. Біраз жыл ауыл мектебінде бала оқытқан. Қазақ әдебиеті газеті, Балдырған журналы, Шәкен Айманов атындағы Қазақ фильм киностудиясында қызмет етті. Ол 1991 жылы 24 шілдеде Алматы қаласының сыртындағы саяжайында көз жұмды. Бүгін сондай-ақ 15 қазан айтулы қаламгер Сайын Мұратбековтың туған күні. Көзтірі болғанда 84 жасқа толар еді. Ол ұлттық прозаның өрісін кеңейткен жазушы рухани айдынның кенересін кемелетті. Жабайы алма, жусан иісі сынды құнды дүниелер жазды.
Жабай алма Сайын Мұратбековтың құнды шығармасының бірі. Желісі жазушының балалық шағынан хабар бергендей. Ондағы трагедия жазушының бала күнгі өміріне ұқсас. Сайынның 6 жасында әкесі Сапарғали майданға аттанады. Ал астық қоймасын күзететін анасы Разияны ұрылар өлтіріп кетеді. Сөйтіп ол атасы Мұратбектің қолында тәрбиеленеді. Оның жазушылық қабілеті мектеп қабырғасынан ақ байқалыпты. 8-ші сыныбында газет бетіне 2 фельетоны шығып үлгереді. Прозаға бейін бозбаланың қойын дәптерінде поэзия жолдары да болған. Ол кісі әрбір жанрға кішкене басырған адам. Бала кезінде өлеңді көп жазды. Бірақ ол өлеңдерінің ешқайсысын жарыққа шығарған жоқ. Кейін ғана бірнеше өлеңдеріне мына жергілікті композитор Мелс Керейбаев ән шығарып айтылып жүр. Ақтыма тағы бірнеше өлеңдері. Сайын Мұратбековтың алғашқы жарыққа шыққан кітабы «Менің қарындасым». Ол туындыны жазушы небәрі 20 жасында жазған. Кейін «Ауыл оты», «Көгорай», «Отауи», «Досыз» деп жүрмін. «Жусан» есәңгімелері кітап болып басылған. Қаламгер түнде жазғанды ұнатыпты. Әсіресе таң сәулесі кешеуілдейтін күздің қою түнінде ұзақ отырған екен. Алғашқы қар, қысқы кеш сынды салмақты туындылары сондай кезде дүниеге келген. Онда жай қиял емес, қоғамның боямасыз болмысы баяндалған. Валентин Распутин деген жазушы бар. Ол адамзаттың адами психологиясын ашуға өте әуес келген жазушы. Сол сияқты біздің көп прозектеріміз бар ғой, мысалы, бір кейіпкерді алады, бірақ оның психологиясын ашуға келген кезде, жалпы оқырман тарапына тастап қояды оны. Жұмбақ күйде ғана қалдырып кетеді. Ал Сайын Мұратбековтың ерекшелігі сол әрбір кейіпкердің психологиясын ашуға, оның әрбір өмірден алған соққысына қалай жанының күйзелгені, жанының ауырғаны, бүткіл адамның бойындағы ішкі сыртқы сезімдерін соның бәрін жік-жіктеп ашып берген жазушы. Ол аударма жанрында да қалам тербеді. Әнуар Әлімжановтың роман повестерін, Алекс Лагуманың «Тас қалам» романын қазақ тіліне тәржімалаған, қаламгер сценарийі бойынша «Телескен ұл» атты көркем фильм түсіріліп, театрлар пьесаларын сахналаған. Сайын ағамды өзім көзім көрді. Проза жанрында, әңгіме жанрында Сайын ағамыздың жасаған еңбегі ұшан тегіс. Тіпті мынау оқулықтарға да кіріп, мектептен бастап жаңағы біздің өскелең ұрпаққа тәрбие беріп келе жатыр. Бұл өлмейтін классикалық шығармалар. Бүгісінің әрбір жазылған әңгімесі киноға, театрға сұранып тұрады. Жазушы Алматыдағы Қазақ әдебиеті газетінде редактор, Қазақстан жазушылар одағында кеңесші, кейін одақ хатшысы қызметін атқарды. Бұл қызметінің ешбірі Сайын Мұратбеков шығармашылығына бөгет болмаған. Қаламгер алтағайынды болған. Қазіргі таңда жазушының бір ұл, екі қызы, ізін басқан 3 немересі, 4 шөбересі бар. Ең үлкеніміз Сайын, одан кейін ең кіші қарындасымыз міне байрап осы жерде Мұратбекова. Қалғандары біреу Сайын ағамыз қайтыс болды. Енді одан кейін менің кейінгі інім бар еді, Сәлім деген, ол қайтыс болды. Қалғандарымыз Құдайға шүкір барымыз. Әр салада жұмыс істейді, ақыл айтатын. Бәрін бізді сол ақылмен өстік десек артық болмайды. Әкеміздің жолында әке болды, біз енді тілін алып өстік. Сайын Мұратбеков әрбір шығармасы арқылы өз кейіпкерлерін көркем тұрғыда айшықтай білген жазушы. Ол өз салған соқпақта көбіне лирикалық шегіністен басталған әңгімелер жазды. Жазғандары көздің жауын, буынның әлін алатын, ғажайып туындылар екені ойлы оқырманға дәлелдеуді қажет етпейтін дүние. Медет Жұмабай, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, әлем елдерінен бір-екі жаңалықты біле отырыңыздар. Кореяда шуге жарамды антисептик пайда болды. Санитайзердің басқа аналогтардан айырмашылығы құрамында спирт жоқ. Құрамындағы иондар 10 секунд ішінде бактериялар мен вирустардың 99.9%-ін жояды екен. Дәмі қышқыл, лимон дәміне ұқсайды. Сарапшылардың сөзінше сұйықтықты тіпті көзге шашса микробтарды жояды. Сонымен қатар бетпердеге шашып оның қолдану мерзімін ұзартуға болады. Ол қабынуды тыныштандырады, немесе емдеуге әсер етеді. Суды ішкен науқастың температурасы төмендейді. Енді клиникалық зерттеулер жүргізу қажет. Бұл антисептикті үй немесе жұмыс орнын залалсыздандыру үшін де қолданады. Сұйықтықтың бір тоннасы 21-24 қараша аралығында Нұр-Сұлтанда өтетін Қазақстан-Корей форумына жеткізіледі.
Кыргызстан президенті отставкаға кетті. Сооронбай Жээнбеков елдегі саяси ахуалға байланысты қызметінен бас тартты. Елде қан төгісті болдырмас үшін отставкаға кету туралы шешім қабылдадым, дейді ол. Оның мұндай қадамға баруына елдегі соңғы саяси оқиғалар түрткі болған. Еске сала кетейік, Кыргызстанда қазанның 5-ші күні парламенттік сайлаудың қорытындысы жариялана салысымен наразылық шерулері басталып, оның соңы тәртіпсіздіктерге ұласқан еді. Әзірше парламент спикері Қанат Исаев Кыргызстан президентінің міндетін атқаратын болады. Елдің конституциясында мемлекет басшысы өкілеттігін тоқтату туралы шешім қабылдаса, немесе қайтыс болса, оның өкілеттігі елде екінші адамға беріледі делінген. Форбс журналы Ақштағы ең бай әйелдердің рейтингін жариялады. Жыл сайынғы тізімге 100 кәсіпкер енді. Мұндағы әйелдердің көпшілігі Калифорнияда тұрады. Аталмыш рейтингте 3 жыл қатарынан бірінші орынға Диана Хендрикс тұрақтады. Ол ABC Supply компаниясының тең құрылтайшысы. Форбс оның байлығын 8 миллиард долларға бағалап отыр. Ал әнші Риана рейтингте 33-ші орында тұр. Поп жұлдыздың кәсібі жыл сайын 600 миллион доллар табыса келеді. Тіпті өзі құрған қайырымдылық қоры да 22,5 миллион доллар жинапты. Бұл соманы Риана COVID-19-бен күресуге жұмсамақ. 23 жасар Кайли Дженнер ең жас қалталы кәсіпкер деп танылды. Ал ең үлкені биотехнологиямен айналысатын Элис Шварц 94 жаста. Топтаманы ғаламтор ақпараттары арқылы дайындаған Мадина Неспек, Жетсу телеарнасы. Білекті бірді білімді мыңды жығады. Талдықорғанда айкидода зияткерлік ойындарының жартылай финал өтіп жатыр. Жарыс 2 күнге созылмақ. Аталмыш жоба облыстың әр ауданында өтіп, мықтылар іріктелген. Жартылай финалдық ойынға бас аяғы 35 адамнан құралған 7 топ келген. 7 тур бойынша бақтарын сынайды. Әр кезең бойынша уақыт беріліп, командалар ақылдасып жауап береді. Мемлекеттік қызметкерлер, мұғалімдер, жалпы 18 жастан асқан азаматтар білім біліктілігін сынап жатыр. Санитарлық талаптар толығымен сақталған. Жалпы ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл зияткерлік ойын қатысушылардың ой санасын толтырып, өңір ел тарихын тереңдетіп білуіне сеп болмақ дейді. Айта кетейік, рухани жаңғыру жобалық кеңсесі қызметкерлері финалдық ойынды 24 қазан күні өткізбекші. Зияткерлік ойын бұл авторлық жоба, 7 турдан тұрады. Әрбір турдың өзінің 6 сұрақтары бар. Сұрақтарының бәрін эксперттермен арнайы өзіміз дайындаған болатынбыз. Турлардың бәрі бір-біріне ұқсамайды. Бірінші тур бізде беташар деп аталады. Екінші тур Қазақстан жайлы бар. Рухани жаңғыру бағдарламасына арналған тур бар. Және де басқа мемлекеттердің, басқа елді мекендердің тарихтарына, олардың мәдениеттеріне арналған сұрақтарымыз өте көп. Отандық өнімге қолдау. Талдықорғанда косметика тауарларының көрмесі өтті. Облыс орталығына Әли аудандағы G-Time корпорациясы өкілдері келді. Олар тұрғындарға компанияда шығарылатын ел өнім түрін сұнды. Мұнда денсаулыққа пайдалы дәрумендер мен қыз келіншектердің сұлулық күтіміне арналған опа далаптар таныстырылды. Ерекшелігі құрамында шунгит бар. Айрықша технологиямен дайындалатын өнімді жиналғандар көзбен көріп, қолмен ұстап қана қоймай тәжірибеден өткізді. Әйелдерге бет күтімі қызметі тегін көрсетілді. Қызығушылық танытқан азаматтардың көкей тесті сауалдарына мамандар тұшымды жауап берді. Айта кетейік, елімізде бұл компанияға сұраныс күннен күнге артып отыр. 2012 жылы ашылған кәсіпорын республикадан бөлек халықаралық нарықта өзін танытып үлгерген. Бүгінде өнімдерін 82 мемлекетке экспорттап отыр. Пандемия кезінде де жұмысын тоқтатқан жоқ. Антисептикалық құралдарында шығарған. 2019 жылы Шұғыла Шыңғыт заводына ғылыми фондтан грант бөлініп, сол гранттың қаражатымен бүгінгі таңда кереметтей үлкен технологиясы үлкен құрал жабдықтар алынып жатыр. Сол өнімдеріміздің жоғарғы технологияда жұмыс жасау үшін ғалымдар бізбен жұмыс жасап, кереметтей үлес қосып отыр. Өнімдерді шығарған кезде сынақтардан өтіледі, бірінші зертханаларда, одан кейін өнеркәсіптің өзінің сынағынан өткеннен кейін жаппай сатылымға товарлардың бәрі жіберіледі. Қазіргі таңда біздің қазақстандық әйелдер шетелдік өнімдерге қарағанда ұлттық өзіміздің өнімдерді пайдалануда. Жетісулық жағажай волейболшылары Буревестник кубогы үшін өтетін республикалық жарысқа дайындалып жатыр. Оған облыстық мамандандырылған балалар және жасөспірімдер спорт мектебінен 2 команда қатысады. Мамандар жерлестеріміздің жүлделі болатынына сенеді. Жарыс демалыс күндері ұйымдастырылмақ.
Ойын түрлері бойынша облыстық мамандандырылған балалар және жасөспірімдер спорт мектебінің өкілдері ел құрамасының денін жасақтайды. Олар былтыр Қазақстан чемпионатының күміс және қола жүлдегері атанды. Сонымен қатар, биыл көктемде Жапонияда өткен әлем кубогінде үшінші орыннан көрінді. Команда сапында ел намысын қорғаған Таңсұлу Қайырбекова үздік өнермен көзге түскен. Ендігі мақсат Буревестник кубогын жеңіп алу. Кубок Азияда қатысты, ашық Италия кубогында қатысқан. Қыздарымыздың барымызда деңгейлер жоғары. Біз мамыр айынан бастап дайындықтамыз. Бұл спорт түрі қызығы екі адам ғана ойнайды. Ең қызығы қимылды, әрине шахмат ойынмен салыстыруға болады. Ойлану қабілеті болу керек. Техникалық жағынан да және ойлану қабілетті де. Мәдина Қожахметова 13 жасынан бастап волейбол ойынын серік етіп келеді. Бұл классикалықтан жағажай волейболына ауысыпты. Мамандар болашағына үлкен үміт артады. Мәдинаның арманы да асқақ. Халықаралық турнирлерде ел намысын лайықты қорғап, олимпиада ойындарында жүлдегер атану. Біз жаз бойы чемпионатқа дайындалдық. Одан аса халықаралық жарыстарға. Осындай пандемия коронавирус болғаннан кейін, осындай жағдай болғаннан кейін біздің пландарымыз іске пока аспады. Ендігі алдағы сәтте орындалады деп үміттенеміз. Классикалық волейболдан жағдай волейболы ол күрделірек болып келеді. Осы жерде физика, например, көп жұмыс жасау керек. Жағажай волейболы құмда жалаң аяқ ойнайтын күрделі әрі қызықты спорт түрінің бірі. Ол 1996 жылдан бері олимпиада ойындарының тізімінде. Бұл күні жағажай волейболы облысымызда қарыштап тамып келеді. Жыл басынан бері өңірлік спорт мектебінің аудан қалаларында филиалдары ашылған. Қазір 50-ге жуық жасөспірім жағажай волейболмен айналысады. Олардың саны жылдан жылға көбейе бермек, дейді жаттықтырушылар. Әйелдер арасында команда болғандықтан бұлар енді біз ары қаратай жылда толықтырып тұрмыз керек. Оны толықтыру үшін бізге жаңағы жас спортшылар дайындауымыз керек. Ол жас спортшыларды біз Талдықорған қаласында 20 шақты бір жаттықтырушы алып, 20 шақты спортшы қыздарды дайындап жатырмыз. Және Кербұлақ ауданында бір 20 шақты ұл балаларды дайындап жатырмыз жағажай волейболынан. Және де бізде Іле ауданында осы Таңсұлу Қайырбекова 10 шақты волейболға қыздар дайындауда. Қазір жетісулық қыздар апта аяғында Буревестник кубогы үшін өтетін республикалық жарысқа қызу дайындалып жатыр. Бұған дейін жерлестеріміз Текелі, Қапшағай қалаларында оқу-жаттығу жиындарында болды. Енді Алматыдағы алаңда техникалық шеберлігін шыңдауға кіріскен. Қыздар қазір нағыз бабында, дейді бапкерлер. Олар шәкірттерінің алдағы жарыста жүлдегер атанарына сенімді. Жарқын Нұрланұлы, Нұржан Мұқанов, жетісу телеарнасы, Алматы қаласынан. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпараттарымыз осы. Келер күні амандықта қауышайық.